Сіздер ме балалар? Қалар қалай? Сабаққа дайынбыз ба балалар? Балалар, қазір қандай бесік? Қыс бесік, балалар? Бүгін аптаның қандай күні? Жұма екен балалар, дұрыс айтасыңдар. Бүгінгі сабағымызда біз құстардың үйін жапсырамыз. Құстардың үйлерін жапсырамыз, балалар? Қараңдар, мына ағаш қандай ағаш екенін білесіңдер ме? Қандай ағаш? Ақ қайың ағашы екен, қасында ілініп тұрған қандай? Не ол? Құстың ұясы екен, алдына үстіндегі кішкентай құс қандай құс екенін білесіңдер ме? Ол алапат емес балалар, ол торға екен, балалар, қандай құстардың түрлерін білесіңдер? Торғай, дұрыс айтасыңдар. Содан кейін кептер, көкек дейді. Басқа қарға, содан кейін қарлығаш, торғай құстардың түрлері болады екен. Біздің үші көк туымыздың астындағы құс қандай құс? Үлкен құстың аты қыран құс екен, балалар? Оны біліп жүріңдер балалар. Біздің көк туымыздың не бейнеленген онда? Күннің астында қыран құс бейнеленген екен балалар, сондықтан біліп жүреміз. Балалар, бүгін біз құстың ұясын жапсырамыз. Алдыдарында дайын материалдар бар, дайын. Сендерге қиып жасап қойған қағаздарды біз оны құстың ұясы қылып қазір жасаймыз. Ендеше балалар, кірісейік. Балалар, біз құстың ұясын жапсыру үшін бізге не керек екен? Бізге ең алдымен біз ұясын қиып алу үшін бізге қайшы қолдандық, балалар? Қайшымен қиып алған жұмысымызды немен жапсырамыз? Кілеммен жапсырады екенбіз, балалар? Енді қазір жұмысымызды бастаймыз. Ең алдымен құстың ұясын ағашқа ілініп тұру үшін мына жердегі ағаштың бұтағын көрдіңдер ме, балалар? Осы жерден бастаймыз. Тақтадағы суретке қараймыз, балалар. Ең алдымен осы нені үйін жапсырған кезде бұтағына жақын жапсырамыз, балалар? Жақын жапсырамыз. Содан кейін мынандай төбесі ағашқа былай тиіп тұру керек. Ұқтыңдар ма? Ал кеттік, балалар, жапсырамыз. Біле жап маған. Сен жапсыр қойма, біле жүземіз. Мама, сөйтіп істеп қой.